красном углу октагона. Боец из Казахстана. Ему 23 года. Его рост 170 сантиметров. Его официальный вес 61,7 килограммов. Он мастер спорта по жек-пежек. Он чемпион мира по жек-пежек. Чемпион Азии по жек-пежек. Его профессиональный рекорд 11 побед, 1 поражение. Красный угол октагона. Бекзат Сабухи Гулиев бұл жекпе-жекке шыға сала сарыға қазал үлгерді, ескерту берілді. Салмақ өлшеу рәсімінде белгіленген салмақты көрсете алмаған үшін әзірбайжандық спортшыға ескерту берілді. Бұл дегеніңіз енді жекпе-жек басталмай тұр. Бекзат Алмахан бірден нөл есебімен алда деген сөз. Бекзат Алмахан 23 жаста, Гулиев 32 жаста. Жалпы бүгінге эфир барысында бірнеше рет айттық, октагонға шыққаннан кейін спортшылардың жасы теңесіп кетеді. Жерде жас айырмашылығы ешқандай рөл ойнамайды. Өте ширақ бастады Алмахан жекпе-жекті. Жылдам қимылдап. Ширақ қимылдап. Бұл жекпе-жекті мерзімнен бұрын жеңіп алуды қалайды Алмахан әрине. Асықпайды әзірге. Гулиев те асығар емес. Сабухи қарсыласты күтеді. Бірінші болып қарсылас шабуылды бастаса. Бұл түсінікті енді қазір. Барлау жұмыстары ғой. Қарсылас қай мәнерде төбелеседі. Сол мәнерге бой үйретіп алғанша шама уақытта өтеді. Жоқ бұл жерде деген жерге әрине соққы тиген жоқ. Әдеттегідей алғашқы минутке тік тұрып төбелесуде жалпы жалғасты. Енді ары қарай партер кетуі мүмкін. Жақсы. Жақсы қазір. Бұл нокдаун қазір. Енді осы мүмкіндікті пайдаланып қазір есепті жалпы үдетіп барады. Бұл жерде Алмахан жекпе-жекті мерзімінен бұрын аяқтап тастағысы келеді. Өйткені қарсыластың есеңгіреп қалғаны анық. Гулиев. Гулиев қазір уақыт созуға тырысады. Бұл жерде Гулиев есін жинап алу үшін біршама уақыт керек. Сондықтан да қазір шарасыздың күйін кешіп міне ең бастысы соққыны өткізіп алмау. Гулиев үшін шабуылды жасамаса жасамасын, бірақ соққы өткізіп алмау. Бастап мақсат осы еді. Дегеніне жетті Гулиев қазір. Сабухи әрине тәжірибелі спортшы. Кейін жағдайдан қалай шығып кету керектігін біледі. Енді Алмаханның Бекзаттың соққысы яғни өте әсерлі шықты. Өте жойқын соққы болды. Гулиев есін жиып алды қазір. Қараңызшы. Басын бұғып әйтеуір қарсыластың бір жағынан екінші жағына шығып сол ауыр соққыдан кейін есін жинап үлгерді. Тейкдаун жасағысы келеді, мүмкіндік берген жоқ Бекзат. Дұрыс бүйірден түйрепке бұра беру керек енді мүмкіндік болса. Енді қайтадан жекпе-жек тік тұрып төбелес мәнерін жалғасады. Жаңағыдай бір соққыны өткізіп алуы мүмкін қазір Сабухи Гулиев. Өте жылдам, өте ширақ Бекзат Алмахан бұл жерде. Біздің жауынгерді
бағамда бүлген. Бізде міне тамаша тағда сол ғолмен бақытылған соқ. Тегенім, Кулиев бейне бір... Бұл соққа оған бір қаты тимеген сияқты. Сыңай танытуда. Гол кейк. Креатив керегі. Әртүрлік керегі. Міне тамыш. Міне тамыш. Енді мүмкін жекпе-жекті осы жерде аяқтайтын шығар. Шынтақпен келіп ұруда. Бұл жерде төреші мүмкіндік беруде жалғастыруға жекпе-жекті. Құлқындырып тастайтын мүмкіндік бар алқымнан алып. Бекзат. Уақыт жетеді, уақыт жетеді. Бұл жерде тоқтап қалмау керек ең бастысы Бекзатқа. Міне тамаша, міне тамаша. Төреш тоқтатуы керек қой бұл жерде. Төреш тоқтатуы керек еді ертеректе.